Саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Заманай бағдарламасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Заманбек Тілеулиев. Коронавирус індеті келіп еді, еліміздегі денсаулық сақтау жүйесінің барлық кемшіліктері мен осалдылығы көпшілікке айқындалып шыға келді. Қазақстанның әртүрлі өңірлерінің денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің жанайқайын күнде көріп жатырмыз. Сондықтан Заманай бағдарламасында қозғалатын бүгінгі тақырып ол Қазақстан демократиялық таңдауы билігі кезіндегі денсаулық сақтау жүйесі туралы болмақ. Денсаулық сақтау жүйесінің жағдайын өзгерту үшін үлкен қаражатпен қатар көптеген реформалар, яғни өзгерістер қажет. Ол үшін медициналық салаға байланысты білім беру сапасын жақсарту, бюрократиялық жүйені жою, жалақыларды көтеру, бюджеттен бөлінетін қаражат мөлшерін жоғарылату және әр өңірге бірдей етіп бөлу сияқты реформалар қажет. Әлемдегі барлық дамыған елдерде дәрігерлер мен медицина қызметкерлеріне төленетін жалақы мөлшері өте жоғары. Ал біздің денсаулық сақтау саласындағы қызметкерлерінің айлықтары өте төмен. Көпшілігінің алатын айлықтары 50-90 мың теңге шамасында. Қазақстан демократиялық таңдауы билігі кезіндегі жалақылар қандай болатыны туралы айтып өтейін. Қазақстан демократиялық таңдауы билігінің бірінші жылы санатсыз жас дәрігерлер жалақысы 800 евроға дейін. Қазіргі курспен санағанда ол шамамен 360 мың теңге. Ал жоғарғы санатты дәрігерлер жалақысы 1200 евро. Ол шамамен 560 мың теңге болатын болады. Орта мамандандырылған білімі бар медбикелерге 400 евро. Ол 180 мың теңге. Ал жоғары білімі бар медбикелерге 600 евро. Яғни 270 мың теңге шамасында айлық төленетін болады. Алайда Қазақстан демократиялық таңдауы билігі онымен тоқтамайды. Біздің жоспарымыз бойынша 4 жыл ішінде жалақыларды одан әрі жоғарылату көзделген. Санатсыз жас дәрігерлер жалақысын 1200 евроға дейін, яғни 550 мың теңге. Ал жоғары санаттағы дәрігерлер жалақысын 1800 евроға дейін, яғни 800 мың теңгеге дейін көтеру көзделген. Орта білімді медбикелерге 600 евро. Ол 270 мың теңге болса, жоғары білімді санатты медбикелерге 800 евроға дейін, яғни 360 мың теңгеге дейін көтеру жоспарланған. Біздің мақсатымыз Балтық елдерінің жалақы деңгейіне дейін жеткізу. Егер де сізге мұндай жалақылар болуы мүмкін емес, оған мемлекет қайдан ақша табады деген сұрақтар мазаласа, Заманай бағдарламасының мұнайшылар жалақысы туралы екінші шығарылымды көруге шақырамын. Қазіргі таңда денсаулық сақтау жүйесі адамдарды емдеу принциптарына емес, есеп тапсыру, экономдау, көз бояушылық принциптарына негізделген. Сондықтан денсаулық сақтау саласында өзгерістер жасау үшін ең алдымен жүйенің принциптарын өзгерту керек. Егер де денсаулық сақтау саласы мен білім саласы құлдырайтын болса, мемлекетіміздің болашағы да болмайды. Сондықтан бұл екі салаға бюджеттен бөлінетін қаражат жеткілікті бөлінуі керек. Әрине, қазіргі билік тұсында осындай реформаларға қол жеткізу мүмкін емес. Ал даму жолына түсіп, өмір деңгейін жақсарту үшін көріп тұрғаныңыздай бір-екі реформа емес, реформаларды барлық деңгейде жасау керек екені анық. Барлығы өзіміздің қолымызда. Тек таңдау жасау керек. Келесі бағдарламада әлеуметтік экономикалық бағдарламалар тақырыбын жалғастыратын боламыз. Біздің YouTube-тағы штаб ДВК арнамызға жазылып, лайк басып, пікірлер қалдыруды ұмытпаңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Алға Қазақстан!